Елімізде мүмкіндігі шектеулі жандардың қатысуымен әлеуметтік драма түсірілді. Шекспирдің Гамлеті негізінде түсірілген жаңа жоба «Быть или не быть» деп аталды. Әркімнің тағдыры өз қолында. Елімізде түрлі жағдаймен мүгедектер арбасына таңылған жандар көп. Дегенмен олардың барлығы өмірге құлшыныспен қарайтын қайсар жандар. Біреуі спортшы болса, енді біреуі кәсіпкер, ал үшіншісі киноактер. Солардың бірі Алматы қаласында тұратын Қанағат Тасқараев. Ол киноға 8 жасында түсіп бастаған. Бұл оның үшінші киносы. Басты рөлді сомдаған 21 жасар Такир Умаров. Аталған жобаға мүгедек балалардың ата-аналарының қауымдастығы қолдау білдірді. Фильмдегі рөлдердің көпшілігі мүмкіндігі шектеулі жандарды сомдаған. Азижан Заиров пен Мухаммед Мамырбеков кинокартинаға режиссер болды. Бюджеті 1 миллион доллар шамасын құраған әлеуметтік драма 3 жыл бойы түсірілді. Киноның қызықсылығы да бар, қиыншылығы да бар дейді ғой. Бұны қыса, біз қыстың ауасында түсірдік, қыса ауасында түсірдік. Бізге әймен әсі қыса керек болды. Қыса енді түсіріп, негізі біз басында бір аптаға деп жоспарлағанбыз съемканың ұзақтылығы болуы. Ал киноның ауа райының қолайсыздығынан 3 аптаға созылып кетті.